Жамбыл облысы Астанада өтетін ауыл шаруашылығы өнімдерінің жәрмеңкесіне 365 тонна өнім жөнелтпек. Елорданың 20 жылдық мерейтойына арналған жәрмеңке 4-5 тамызға жоспарланған. Әулиеаталық тауар өндірушілер Астанаға 30 тонна ет, 19 тонна сүт, 5 тонна балық пен осынша шұжық өнімдерін және 2,5 тонна бал жібермек. Осы өңірде өндірілген өсімдік майы, макарон, кондитерлік өнімдермен қымыз, шұбат, құрт, сары майда елорда тұрғындарына ұсынылады. Ал жаңа піскен жеміс-жидек пен көкөністің көлемі 257 тонна. Ауыл шаруашылығы саласындағы шаруашылықтар өздерінің өнімдерін Астанаға жәрмеңкеге өткеруге бүгінгі күні қазір жүктер тиелуде. Жалпы 122 миллион теңгеге 365 тонна ауыл шаруашылығы өнімі тиеліп отыр. 6 жүк көлігімен осы тауарлар жеткізілетін болады. Жалпы Астанада 4-5 күн ауыл шаруашылық жәрмеңкесі өтеді. Тату бағасы Астана қаласынан қарағанда біздің Тараз, Жамбыл облысының еті төмен бағалары да, әрі сапасы да жақсы, сұранысы өте жақсы. Бізді күтіп отыр ол жақтағылар етімізді.